келер жылы кәсіпкерлердің ісін оңтайландыруға арналған жаңа салық кодексі енгізіледі бұл туралы бүгін облыс басшысының жетісулық кәсіпкерлермен кездесуінде айтылды жиында бизнес өкілдерінің мәселелері қаралды орта және шағын кәсіпкерлікке қолдау көбейіп қолайлы жағдай жасалады келер жылы өңірде бұл саланы дамытуға ерекше екпін түсірілмек жалпы сомасы 63 үш миллиард теңге қаражат қарастырылып ірі жобаларды жүзеге асыру жоспарда облыс басшысы алдымен қолға алған жоба жоспарымен таныстырды айтуынша мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жаңа салық кодексі әзірленіп жатыр ол кәсіпкерлерге салық жеңілдігін ұсынады бизнестегілердің ісін оңтайландыруға көмек болады все меры для обеспечения экономического роста біздің тарапымыздан ек экономикалық өсімді қамтамасыз етімен халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға барлық шаралар атқарылуда өңірді дамытуға нақты істер айқындалып отыр облыс әкімімен кездесуге өңірдің түкпір түкпірінен келген кәсіпкерлердің қарасы қалың болды тұрғындар өз мәселелерін ортаға шығып кезек кезек айтты қатарында текелі қаласының бизнес өкілдері де бар кәсіпкер шығынға батудың аза ақ тұрғанын айтады өйткені шығаратын сүт өнімдері әлеуметтік маңызы бар тауарларға жатады сондықтан нарықта арзан бағада саудаланып жатыр ешқандай табыс жоқ сондықтан мемлекеттен қаржылай қолдау күтеді жалғыз тілегі сүт өнімдеріне субсидия бөлінсе деген то есть, субсидирование готовой продукции біз сауда нүктелеріне арзан бағамен шығарамыз субсидия бөлінсе үлкен көмек болар еді бізге ешқандай несе қажет емес облыс бойынша 46 мүн кәсіпкер бар олардың 20 мүн әйел шалғай жатқан елді мекендерден олар да келді облыстық кәсіпкерлер палатасының мүшесі Сурия Мезимова Панфилфауданнан ауданынан оқыту орталығын ашқан әлеуметтік осал топтағы келіншектерді кәсіпке баулымақ ойы болыпты алайда ісіне кедергі көп облыс басшысы жауаптыларға жағдайды бір тәулікте шешуді тапсырды мұнымен қоса жиында өнеркәсіп саласындағы іскерлердің проблемасы тыңдалды для нас это проблема чтобы перейти с дизельных двигателей на электродвигатели. көбіне кәсіпкерлердің мемлекеттік кірістер басқармасының жұмысына шағымы көп айтуларынша кәсіптерін саңсыз сексеру белең алған салдарынан бизнестерін жүргізу қиынға соғыпты облыс басшысы бейбіт исабаев департамент өкілдеріне сын ескерпелер айтты жиын екі сағаттан астам уақытқа созылды өңір әкімі әр тұрғынның мәселесін мұқият тыңдап шешілу жолын берді әмина берген Жаслан шынкенже жетісу арнасы талдықорған